Язмыш дегенде, біз еш қына ойрым шығыслеріні көз алдында тұтабыз. Әлекен әнашол кішілер орасында ел язмышына, халық язмышына ұйығынды ясаған ұлық шығыслер бар. Оларының көбісі башқа шырларда, башқа ғасырларда ешеген. Хәм әй язмыш, язмыш тапшыру қысаларында бүгінгі күн геройлары тұрындағына сөйлеу, меңа қолса бірде дұрыс болмас еді. Хәм әне біз бүгінгі тапшыруымызны нәқ міне халық язмышына, ел язмышына зор йығынты ясаған, өз қызметі білен зор үліш күрткен фидақар шахыс тұрында сөйлешешекпіз. Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачыларыбыз. Бүгінгі тапшыруыбызның түп герои, тәржімәші, публицист, жәмәғәт эшлеклесе. Бигерәк тә ул тарихта педагог буларак зур эз калдырган Нурғали Надеев. Аның тууына быйыл 140 йыл. Һәм әлеге улуғ шәхес турында сөйләргә дип без бүген кунакка республикабызның татар китабы йорты мөдире Айдар Шейхинді қонаққа шақырдық. Есенсіз, Айдар әфенді. Есенсіз. Сізді көрібізге бік шатбыз. Вақыт табып келгеніңіз үшін рахмет сізге. Енді Нурғали Надеев дегенде тамашашыларымызға бәлкім ол таныштат өгілдір. Педагогик үлкесінде, мағрифет үлкесінде шлевшілер үшін ол әлбәтті таныш шахыз. Шоңа да кең жемағатшілікке оның турында сөйлегелі. Ондайлар турында мақсус юнәліштегі білгішлеріне түгіл, әйтуімше, педагогларына түгіл, еш буында, кең жемағатшілікте білерге тиеш. Кім ол Нурғали Надеев? Міне оның турында сөйлек зәлі. Шыннан да міне Нурғали Надеев, біз енді татар кітабы йортында барлық шәхісләрні йөртәбіз абайлар деп. Нурғали абай, Шәриф абай, Нурғали Надеев, Нурғали абай. Мен қалса бірінші ратта өзіншелігі язмышқа ие болған шәхіс. Бик нык қызықлы һәм кішілердің язмышларына йығынты ясай тұрған ұшырашуларға бай болған кіші. Чөнки аның бала шағы да қызықлы өте, яш шағы да, һәм ғұмырының азағына қадар ол бик көп түрлі ситуацияларының үзәгінде қайнаша, һәм ол шу қадар қызық итеп қайнаша ки, ол йығынды ясаған, ләкин біз аның мүсірен исемен енді хәр онтып барабыз, ләкин менә тарихқа түшіп қарасақ, аны үзәктә торған күрәбез. Ол шанда педагог, оқытушы, шундай һөнәри булган оқытучыларның берсе безнең педагогика буенча кадрлар әзерләүдә катнашкан кеше, ул яңа оқытучылар өчен дәреслекләр дә язган, татар педагогларын тәрбиялеүдә катнашкан, шун махсус пединститутта эшләгән, җитәкчелек иткән, шундый аның үзенчәлекләре бар. Ул безнең өчен инде остаз буларак кадерле, менә инде формаль дәрес алып барышы гына түгел, инде формаль университет институтчысына түгел, ул әле шимасында остаз, наставник, чөнки аның тәсірі білен, біріншіден ол бік яқшы бағалар өстірі, бік бұлдықлы бағалар өстірі. Екіншіден ол бізге татар дүниесіне Мұса Жәлеліні тәрбиелеуді, тәрбиелеп берген кіші есепті бағай шанда. Әміне Нурғали Надеев дегенде ол қойсы түбектен, оның бала шағынан башлық әлі? Ол қойсы йоқтан, ол қойда туыбыз кен ол? Ол 1882 жылда, ақой бар мағлуметтер бойынша 83-84-те, міне үш түрлі дата бар, біз әлі аны 140 жылдығын үш тоқырыт кере алабыз. Міне ол тұмышы білен Саратау губернасынан, қазір ол Пенза өлкесіне кіре. Анда Петровка есімлі езден Сүләу, Сүләев, Коруша Сүләев, Атарша Сүләев шушы ауылда туған ол. Бұ ауылда Надеевлар нәсілі бик мұрынғында яшаған. Біз мұна байыл шушы 140 йыллық қысаларында ол ауылда, ол ауылдан шыққан кішілерін аралаштық, аның яқташларын таптық. Алар бик нық сүйінділер, шын яқташтарының әлі барлығын ұнытқанда болған әшін дұрсен еткенде. Ләкен мұна шаққына қозынғаш, бік көп материал таптылар. Надеевлар нәсілі бұ ауылда, ауыл барға келгеннен берілі, 17-ші ғасыр башынан берілі ешеген. Хәм ғымыр бақы деп әйтегенде ауылда мәшетлерді шушы нәсіл вәкілләрі имамлық еткен. Нурғали Надеев ол имамлар нәсілінен, аның әтесі Сибғатулла Шулайғанда имам болған. Хәм мен қызығы, бір қызық яғы Нурғали абының өзінде 17-ші елда, 1917-ші елда шушы ауылда имам етіп белгілейлер рәсми рәуіште. Ләкин ол біздің аңлауы үшінші енді рәсми белгіленсе де анда қайтып имамлық етмей. Ол Оренбурда қала. Әйінді Оренбурға нешік барып ілігуі аңсы бір қызық қал. Нешік Оренбурға барып ілігесің шол Пенза өлкесінен болғаш? Оренбурға барып ілігкен шол әлі Қазанға келе. Қазанға келе? Қазанға келе мәдресеге? Әйе, мәдреседе. Шынанда міне ол біз қазір отырған орнынан ерак түгіл Апанай мешіті қаршындағы Қасимия мәдресесінде білім ала. Фотоларда көруге бола андағы шәкіртлеріні де ол шәкіртлер арасында.
Қасимеда ол Айс Сақилар, Афрақыл Ахметовлар білен бір дәуірде оқи, демек, олар білен де аралашқан шашқан боларға мүмкін деп айтабыз енді, түгел білмесек те. Мәғлүмәтләр юк, әйе. Ләкин менә бик қызық яқ, ол имам улы, мулла малай деп әйтеген оға деген әйтіп, ойлап қарасаң, аңа аула қайтып муллалы кетер үшін шушы білім жете. Ләкин ол нәк менә оқытушы болуға қарар қыла һәм Қазанда учительский школаға оқытушылар мәктебін оқыра кірі. Ол мәдресені де тағамлай, һәм енді мен шушы учительский школында тағамлап шыға. Һәм енді шуннан соң, аны тағамлағаннан соң, аны бірінші мен аның ресми іш орыны, 1906 жылда аны қазіргі оқытанышына жіберілер. Анысын біз шырақлар арасынан біліп алдық шылайық. Әнші білдіңіз? Міне бұл Нұрғали абайға бағышланған көргәзмені ашырға бір күн қалғанда, біздің Милли музей фондында, аның дүсегі Милли музейінің архивында табылды шырақлар арасындағына аның шәхси іші. Ол 30-шы жылларда 8 ай дауамында біздің музейда фәни қызметкер болып тұрған, һәм шунда ол язып қалдырған өзінің тулы қызмет биографиясын. Аның бірінші рәсми іш орыны қазіргі Ақтаныш районы Мәшти ауылы, Мастеевка ол уақытта русша аталышы, ол шунда ауыл мәктебінде орыс тілін оқытқан. Бұл ауыл қазіргі уақытта жоқ. Бұл юққа шыққан ауыл, аны көшіріп таратып тірелер, ләкен аның орыны бар, аның зираты бар. Бұл ауыл дворяннар ауылы. Анда уақытта Россия мүфтие Султанов, Мұхаммед Ер-Султанов туған, ол шушы шақыстар білен бейлі болған ауыл, хам мына шушы балатлы кіштер болған көре, дворяннар болған көре, анда мәктеп та болған, рус тілді оқытқанлар, хам мына Надеев анда нешік тілекке білеккендір, ләкен онда келебелеге оқытушы болып. Ұлақта юллама деген әйбір болмағандыр бетен. Аны шақырғанда да көресің. Мында шақырғанда. Әй, мында кімді осы жіберегіз дейін әрді дейінді. Хамыл мені шушы мүфтінің ауылында бетегенде, яқшы карьера бұршап жібере, шынке аннан сың аны енді бұзылық шақырына, бұзаулық шақырына шақырылар. Бұ енді зұррақ ұрын, шәхәр. Хам енді аның ғайласы шуда барға келе, бағалары туа. Бұзаулық, Бұғырыслан, Оренбург мені шушы территорияға ауыл әкірініп яқынлашып келіп жетті. Сонырақ енді ол береге нендей мақсат білен келе? Шылайық педагогика үші дәуім еті мақсаты білен? Оқытушылық еті, аны ендедір башқа мақсатлар аны бұл әлбәтті. Ол тәржімеде, ол вақытта енді ол яза башлай мәқәлелер. Мәқәлелер шылайық педагогика үлкесінде? Көбірі педагогика, ол мені татар мәктеплері нешек іштерге тиеш деген сұрауларыны көтері. Ләкен ол таған бірінші саң аңлай дәрісіктер керек екендігін аңлай. Мәңгілік проблем, дәрісіктер жетмен проблемасы. Шыңа ол Россия тарихы бойынша езі дәрісіктеріні. Нәк мені Русия тарихы деп есімленген дәрісіктері шығаның. Ол мына ол шын педагог, аның Россияда тарих дәрісліге бар, аның бар арифметика дәрісліге. Икісі де қамил ішленген кітаплар. Ол татар тілінде ішленген. Татар тілінде, әйе. Татар балалары үшін Россия тарихы бойынша дәрісліклер. Бірінші дәрісліклер деп айтсек, әйе. Хам ол тәржіме түгіл, аның өзі жазған дәрісліклері. Аның тәржіме еткен бар кітаплары, мәселен, ол Робинзон Крузоның татаршаға бірінші дәрі болып тәржіме айтты. Мына біздің музейде аның көргезмеде бар ол кітабы. Ол язма ма ол? Ол бастырылған, ол бастырып шыққан. Ғумен ол уақытта аңлауымша Робинзон Крузоны бірнеше кіші тәржіме еткен, хаман тәржіме еткендер бөлекләп-бөлекләп. Ол бірнеше үліш болып шыққан енді кітабына, бір үлішін Нұрғали абай ішлеген болған. Аның бір мұнашы қызық, ол Оренбурға көше башлаған жіп етегенде, бұзылықта үшілі, хам Оренбурда үшілі бір елі. Шол дәуірде ол Шорар журналында Оренбурда бастырып шығара саяхатнамасы. Шул қадар тыңғысыз кіші ке, ол 1909 жылының башында Мәскеуде шыға тұрған бір газетте көріп ала иғлан. Оқытушыларыны нашылай шақырабыз саяхатларға дейінді. Бір контора оқытушылар үшін мақсус саяхатлар ұйыштыра. Дүния бойлар деп айтсекенде. Қазір мына ұйыштырады профсоюзларына шынды үйірулерін. Хам ол анда тәләп етілген 200 тәңке ақшаны жібере, жазыла. Хам 1909 жылда саяхат жасай ол Истанбулда, Одесса, Истанбул, Афина, Ливан, Кахира шәһәрләрендә була. Кыскасы шунда якын көншегеш белән саяхат ясап алай. Ясап ала кичкенә генә. Кичкенә бинде ул вакыт өчен барыбер зур саяхат. Хәзер өчен дә зур. Хәзер өчен дә зур. Әлбәттә. Ләкин ул менә ничек әйтим, курыкмыйча, әлләрсә тә уйламыйча, шәп итә шунда саяхаткә һәм ол уақытта саяхатнамасын бастыра. Мына көруге бұл аның біраз қозғалауын, дүниенің көруін, нәрселер ойлауын ол уақытта. Бұл жазмалар сіздің шылай музейде сақланады ма? Музейде да бар. Ғумен Шура журналында шыққан видеолар бастырылған, аларны интернеттағы көріп бұла, аларны енді кириллицаға көшірділер. Ләкин айтыра керек, Нұрғали абайдың бик көп әлі кириллицаға көшірілмеген, оған бастырып шығарылмаған әйберлер бар. Қызметлері бик көп.
Әмін әтиенілер тұрында, ол шылай, ол бетін етім үскен болады көл, ол ғайлада үскен шылай ұқ, шылай ұқ, олар енді шылай ұқ, пенз өлкесінде қолады әмілер. Әйе, ғайласы әтиенілері, әнікәшілері анаушында пензіде қала. Қазіргі пенз өлкесінде әткәрімшаның әтесі 17-шылы қатылық имамлығы еті шу ауылда. Аның енді екі туғанлары да болған нәсілілер шақты еші шынықта. Алар нәсілілер аның тәмімде қалған нәсіл түгіл. Ләкін енді 17-ші ылдан соң аның бар бір әлімтәлері ұлияқ білән үзілі башты. Әлбәтті, ерағайған сен үлімтәлер де үзілген? Әлбәтті. Аның сияси яғы да бұлғандар бары бір. Әнеңді сияси яғы? Мәселен, 17-ші елді аның Сүләевкада, Сүләуде имамлыққа шақырылуы тұрында, имам еті білген тұрында документлар бар, указ бар деп әйтегенде. Ол шушы, хам бұл документ аның білуінден башқа шілемеген, шынки ел шушы указыны алыр үшін Қасимия мәдәресесін тәмамлаған деген документын аттестатын яңартырға мәжбүр болады, шынки әлі оғалтам екен, лекен алмаған болған екен өз уақытында. Ләкін мінә ол өзінің бір қатересінде де, автобиографиясында да өзінің имам болу тұрында язмай, совет шарда язған документларында. Демек ол мұны ешірген деп етеді алабыздыр. Хаманың рәсми биографияларында бір қойшанда аның имамлық еткені, аңдай хүнәрі барлығы хабар етілмей. Ол динге құрады мені сөбеті нені болған аны? Біз мұны өзіміздегі шынатларына ете алмай біз нені болғандығын. Әлбәтті аның атеистик рухтағы әсерлері болған, қызметлері болған. Шынки 20-30 жылдардағы педагогика саларында мәктеплерді мұны сіндіру бір вазифа болған. Шоған көрі ол мұны нешік ішіліп болу алу хақта езіған мақалелер бар аны. Ләкі біз енді мұны аның нешік шынтығы фикерінде болған айталымыз. Ол шырда бет нешік қатты бек шындай күшілі атеистик пропагандалы барған елішіларының да шынлықта позициялары башқа түрлі болған қалдар болған. Мына мысалы Шариф Камал турында да шундай факт бар. Шариф Камал бір жақтан 19 жылдан башлап ерікті рәвіште өзі тілеп кіре партияға, большевик. Екінші жақтан 42-ші жылда Зәйге бигіш жағына барғаш, анда ұнтып қалдыра ол Құран кітабын. Өзі білен Құран кітабы ерткен, хамшында ұнтып қалдырған елғаш. Мына шундай факт бар. Неге оланы ерткен, оқымаса неге ерті керейдіңі шулай өзін елға. Демек, нәрселер болған енді. Нұрғали абай білен де шулай шундай хәл болғандыр. Үстәуіне... Шынки ол бізді бала шақтан ұқшыл дин дөйресінде тәрбиеленген бетінді ол. Үстәуіне ол яқлар хаманда бекінің дини яқлар, бензі яқлары. Мені аларың ауылдашылары да бекінің иманлы дини кішілер. Хәм енді өйткенімші аларында бекінің қазір енді білгәш, үйренгәш, аның мирасын соқлары тұршы шықлар. Мені оның шәқси тұрмышына келгенде ғайлы құру, ғайлысы болған ма аның? Әйе, ғайлысы болған, ішілі ғайлы құрауыл. Аның Мұстағиза, Мұстағиза ғай өртеріз, ғаманда кей Мұстағиза есімілі қатыны бұла. Ырымбұрда? Әйе, ол енді Ырымбұрға келгенде Бұзылықта ғайлы ғайлысы бұла, Бұзалық шахарында ғаменді аның бұлалары шақтығына, есімлері даларының қызық, мұны аның Назиф есімілі олы бар, үлкен олы Рүстәм, Сүйінбеке, Ирке, Клара. Тәке есімдері бір сөбесіне. Біраз заманша есімді бар, бігінің милли есімді бар деп етегенде. Хамыл бұлалары да бар, ұнықылары да шақтығына, нәсіл дәуімшілары да бар, Аллаға шүкір. Хам шылай келіп шыға кем, бұлалары, ұнықыларының көбісі ұқытушылар. Құтшылар, яки интеллигенция вәкілілері. Хатта біздің ұратқан мысал бар енді, ұлы Рүстәм, Рүстәм Надиев. Ол Қазанда, ол енді білім ала Қазанда. Қазанға көшкенден соң, мұнда оқи ол қазіргі архитектура түзіліш университетінде. Ол бақытта кесі бетер әлі муниципаль түзіліш институты аталған енді. Ол шында оқыра кірі, бізді ана күнделік езмасы, бірінші дәфтер күнделігі бар үстімнің. Хамыл күнделікті шындай фикірлер тіркеп қалдыр айында. 31-ші ел, яз, март, бірәстігі мұңсырақ вақыт, қыш білен яз алашыңа вақыт. Хамыл шында әйті, мен кіші фикірін бекінің соңға салам енді, кіші фикіріне бекінің таянам енді, шыңа көрі мінді оқыра кірді, аның абысы шында оқыта, шыңа көрі кірген енді оқырға. Мен мені дұрыс сөйледім мекен, мені мен ихтияр күші жетмей, силы волі, яғни мәселен жетмейді,
Минамында кіреді дұрыс болды мекен де бұл мен студент шағында, шынды әлі аның бара фикірлері бұл, бара, қаршылықы фикірлер. Амыл күнделігінде бік нығматор әдәбет тілді яза. Не үшін шылай яза? Шынки Рүстем 16-17 яшында ол кенде бағалар үшін әдәбе әсәрлер язған. Ойғана түгір ол бірінші курста оқан шағында Мәскөге бара бағалар яғылшылары сездіна. Хаманың шыға балалар үшін китаплары да, бойыларда ол студент, ол болашақ түзіші, болашақ инженер. Лекен ол балалар әдәбеті біріне шығылдәне, нәрсәрі тәржіме әйті, Мәскөдән шыға китаплары. Хаманың ғымыр бойына барашушы қоршылығы. Ол шына да түзіші болып кетті, инженер бола, дәулет түзілішілер үшілерінде дәулет көзетшілігі үнәлішінде ол нәршінде инспектор болып үшілей, ләкен ғымыр бойы ол нәрсе әртіған дияза әлі. Ол радиода үшілей, радиода алып бара тапшырылар. Тарстан радиосында ол алып бара ниндедір рубрикаларыны, наның социалистик Тарстан газетісіне алынған аның шахадет нәмәсі бар, хабәрі шахадет нәмәсі. Ол хаманда түзіші, ләкен ол шушы ершағында болған бір үмтілу үшін әдәбиет білен шығырлығын тұрсылай алмаған, ғымыр бұйы үшімен шығырлыңған. Біз енді қайыр 60-шы иларға өпшіп кеттік, ләкен біне Нұрғали ауменің иғасыр башына башылаған педагогик үнәлішінің бір үліші өз бағаларына шындай қызықлы тәрбие берген. Әңгіме бізіне дәуам етебіз. Татар мәғрифәтшілігінде терең із қалдырған Нұрғали Надиевтің 140 жылдығы оңайынан біздің бүгінгі тапшыруымыз һәм оның турында Айдар Шайхин сөйлей. Айдар әфенде, сіз тапшыру башында айтып өттіңіз, Мұса Жәлеліні тәрбиелеген педагог дедіңіз. Мына шушы турда сөйлеп өттіңіз әлі. Олар таныш болғандар ма, олар туғандар ма, олар нешік мына табысқандар Мұса Жәлелімен? Нұрғали абай Мұстафа ауылында болған. Жәлеліні бала шағынан аны көргені болған енді. Ол уақытта мына шулай яхшы таныштар, достар дейді. Бұл мәлбәтті, чөнки әлі Мұстафа бик, Мұса әлі бик кішкене. Аның әтесін білген ол әлбәтті Нұрғали абай. Ләкин мына аларының шымасына жаңа танышуы һәм Нұрғали абайның аны язмышына тәсірі деп әйтегенде, бұла 1919 жылда Мұсаға, демек, 13 яш. Нұрғали абай бұл уақытта Оренбурда, Оренбурда біздің әлекеге Хүсәйния мәдрәсесі негізінде ашылған татар педагогика институтының директоры, әлекеде баяғы мөхтәрәм оқытушы, шундай кадрлар тәрбиелеуші кеше. Мұсаға 13 яш, ол Оренбурга килә, ауылдан шулай инде эштәп булмасмы деп үзіне орын керек табырға, чөнки ауылда хәлләр ауыр, гражданнар соғышы бара. Бұл енді Оренбурда біраз шүгіл табырға ниетте шындан да. Һәм енді шулай келіп шыға ки, Мұса әлігі шайкаға деп әйтеген, соқ байлар түркіміне. Бұл хақта мына бик сондай матур язылған хикая да бар. Һәм мына шушы түркім білән енді кішкене Мұса бәлкі қараңғылықтарда қылғандыр. Ну, хар халда енді я мында қарқылық қыласың, я тілеп үйресің, мында шындай ғана юл енді. Һәм шыннан да бәлки Мұса Мұстафа улы Жәлелов шушы юлдан кеткен болар еді. Ләкин мына шулай базарда шырақлы рәвештә күрешәләр Мұса белән Нұрғали абый. Нұрғали абый бұл малайын танып ала. Мына шул хикаяда әйтелгәнчә, имештерке енді бұл Нұрғали абый әйткән Мұсаға, син барыбер урлаша белмейсің, әйдә киттек оқырсың деп әйтті. Нешік келіп, әйткенімше, ол ұшырашу болмаста еді. Көрмейде қалған болар еді бәлке. Мына шай тұры келген. Ол өзіне көрем. Язмыш. Язмыш, шимасына язмыш. Хәм енді мына хатирелерді еске алынғанша, Нұрғали абай Мұсаны ашата, шертек, ендіре. Хәм енді өзінің танышықлары аша, оланы оқырға ала алмай өзіне, шынки әлі Мұсаға 13 күні еш, аның енді дұғары білім бере тұрған оқу ерті. Оланы Қарби саяси партия мәктәбіне, курсантлар мәктәбіне оқырға кірті, курсант етіп. Аннан соң енді Мұса анда бірінші ел оқығаннан соң кетті әнара Қазанға, оға таба білім алуын дұвам етті. Бірінші елдан соң Нұрғали абайда Қазанға күшіп келе, ләкі мін әлі икесе дә Оренбурда булган вакытта, димәк, күпмер дәрәҗәдә Нұрғали абый шефлык итә. Мұсаға аның укуын күзәтә. Бу вакытта Мұса Жәлел китапханага бик еш йөри Оренбурдагы хәзерге Ямаш исемле китапхана, анда ул Шәриф абый белән дә күрешә, Шәриф Камал белән дә, Шәриф Камал анда бер дәвердә эшләп ала китапханачы булып.
Шериф Камалның да теге бик нык көп ишрашулар шундай кызыклы. Һәм шуннан да менә аларның дуслыгы башланып килә дигәндә, элемтәсе дуслыгы шимәлдә башланып китә. Казанда ул ныгы, чөнки менә тагын бер кызык ишрашу. Казанга күчкәч, Нургали Надиев яши башлый Островский урамы 15-нче йортта. Бу йортта хәзер. Гаиләсе белән күченеп килә. Гаиләсе белән күченеп килә. Ишле гаиләсе белән алар асыл дөрешкәндә менә Островский урамы 5-нче йортта 5-нче йортның хәзерге Татар китап йорты урнашкан бина бу. Аның беренче катында тулысынча диярлек Надиевләр яшәгән. Ике гаилә булып дигәндә инде тегенә киленнәр белән шушы йортка Надиевләр фатирына Муса Җәлил инде зурайга үскән, шагыйрь булып киткән Җәлил еш йөргән. Гаилә вәкилләре, агзалары сөйләгән фатира буенча аңа таянсак инде күпмедер вакыт Муса 3 айлап дип әйтәләр инде алар шушы фатирда яшәп торган Нургали абыйларда. Алар инде сөйлиләр шушы ул урында хәзер безнең музейның ресепшн өлеше китап кибете урнашкан, ул фатир урнашкан урында инде һәм әйтәләр, менә монда тора иде диван, бу диванда Муса Җәлил йоклаган булган, 3 ай шушындай яшәгәндә шушында йоклаган булган дип, ул дөреслеккә туры килә торган фатирәләр, фактлар. Аннан соң инде безнең йорт белән, Шәриф Камал яшәгән йорт белән бәйле легенда бар. Имеш терки, сугышка киткәндә Муса Җәлил бер чемодан кул язмасын калдырган Шәриф Камалның фатирында. Һәм инде шул легенданың тагын бик версиялары бар. Кемдер аны түбәдә, чормада калдырган, кемдер тагын кая яшәп калдырган, бездән аны таптыралар, ул чемоданны даими рәвештә сорыйлар, кая ул сезнең дип. Сен аны коясың ул. Иң кызыгы ул чемодан булмаган, ул булган папка. Папканда күләзмалардан битәр аны күрә булган документ, күләзмалар һәм документлар. Һәм инде ул папканы калдырганнар Надиевларда, Шәриф Абдулла Надиевларда. Муса Җәлил әлбәттә безнең йортка килгәндә Шәриф Камал яна шулай килгән, чөнки Шәриф Камал Олпат язучы ул вакытта иң абруйлы язучыларның берсе. Ләкин аның өчен кадерле кеше әлбәттә беренче ратта Нургали абый Надиев. Һәм инде Казанда менә шулай күпмедер документларын ышанып калдырган кеше ул Нургали абыйның гаиләсе була. Нургали абый сугыш башланганда инде вафат, ләкин аның гаиләсе шунда битне кала. Гаиләсе белән Җәлил бик нык таныш, һәм бу танышлык тагын нәрсәгә китерә. Әсирлеккә эләккәч, Муса Җәлил очраша Нургали Надиевның улы Назыйф белән. Назыйф Надиев, Нургали абыйның өлкән улы. Очраша кайда очрашалар? Менә шул Берлинда. Берлинда. Берлинда килеп очрашалар. Назыйф Надиевның бар хатирәләре, олында ул Җәлил белән булар инде. Назыйф Надиев шулай иде Урал легионы әлегә. Ул инде 41 ел декабрендә ук әсирлеккә әлегә, Җәлил димәк ярты елдан соң, 7 айдан соң һәм инде икесе дә легионга керәләр дип әйтик. Назыйф Надиевның хатирәләре бар. Ул анда әйтә, мин менә бу легионның эшендә турыдан-туры Җәлилләр шакатнашырга курыктым ди, ягъни яшерен оешмада катнашырга курыктым ди. Ләкин Җәлил аны аралаша, аларның очрашуы була Берлинда, ул инде шундый махсус шартларга дип әйтик. Һәм без менә Җәлилнең эшчәнлеге турында кайбер фактларны Назыйф аша беләбез. Җәлил анда әйткән булган инде, шуннан да менә син минем өчен якын кеше, чөнки менә укытучымның улы дип, ягъни алар Казанда таныш булганнар. Һәм менә шулай монда танышалар, очрашалар, Назыйфны җибәрәләр Вустровга, нашу легионның штаб-квартирасына дип әйтик, анда ул татар теле укыта. Там бер кызык хәл. Шулай. Татар теле укытып йөри шунда. Ләкин ул белеме, ул инде ул нәкъ менә белеме буенча төзүче. Дип әйтсәң инде ул Мәскәүдә укый, коммуналь төзелеш университетында белем ала, Казанда укыта, хәзерге КГСУда. Һәм менә инде әсирлектә булганда татар теле укыту белән шөгыльләнә әсирләр белән. Әсирләр укытканнар алар дип легенда. Шул тоткынлыктагы. Әйе, легионга кергән, димәк, фашистлар күзлегеннән алга таба Советлар Союзына каршы сугышырга тиеш булган солдатлар, аларны инде алар арасында сәяси эш алып барырга кирәк, аларны нацистларга кирәкле рәвештә тәрбияләргә кирәк, имештер ки, шуны алып барырга тиеш булганнар. Но, менә мәгълүм булганча инде, шын мәгънәсендә алар арасында нацистлар яклы пропаганда эш алып барырмы бит инде, бу Җәлилләрнең, Кормашларның төркемнең казанышы. Назыйф Надиевны әйтеп булмый, менә ул шундый геройларша йөргәндер дип без аңа әйтә алмыйбыз. Ләкин шунысы бар, Назыйф Надиев сугыштан әсирлектән исән-имин кайта. Ул әсир буларак үзенә Советлар Союзында тиешлесен ала, тұрып шыға ол. Ләкин, мына легионда болған кішілерінің көбісі
нинди да болса статустардан мәхрум кала, билгеле болганча. Привилегиялардан, пенсиялардан, орден медальдарын бигрәк тә. Ләкин Назиф Надиев барлык кирәкле тиешле орденнарын ала. Ул Казанда эшләп калмый, аны чакыралар Коми Республикасына, Ухта шәһәренә. Ул анда университетта укыта, ул шунда вафат була, шунда җирләнә. Ул менә тагын бер кызык язмыш. Нигә аңа бер теге менә бу мөмкинлекләр тудырыла, ничек шуа килеп чыга. Менә калса, аның шушы Җәлил белән һәрәмтәсе булганга күрә инде. Димәк, Нургали абый кайчандыр Муса Җәлилгә булыша, соңра Муса Җәлил инде үлгәннән соң әйтәндә, аның исеме, аның статусы Назиф абыйга, Назиф Надиевка булыша. Булыша. Без менә хәзер бераз гына алгара китек, менә шушы фатирда торган вакытта Казанга күченеп киләләр. Нинди сәбәп белән Казанга күченеп киләләр алар Ырымбурдан? Надиевлар гаиләсе. Әйе. Надиевлар түгел, гомумән бик күп язучылар, әдәбият, сәнгать әһелләре, галимнәр 20-нче елларның уртасында, 25-нче, 26-нче елларда Казанга күчә башлыйлар. Бу махсус эшләнгән шундый бер проект дип әйтәм инде. Алар бит әле Казанга кайтмыйлар күбесе. Алар Казанга гына күчеп киләләр. Алар Казан кешеләре дә түгел. Бу нәрсә белән бәйле, бу инде Казанда Татарстан Республикасы төзелгәннән соң татар милли кадрларын бергә тупларга кирәк була. Республикада шундый яңа мәгарифне, мәдәниятне булдырырга кирәк була. Нургали абый шул өчен чакыралар Оренбурдан. Кайбер кешеләрне Оренбурдагы мәсәлән кайбер татар галимнәрен, эшлекләрен чакырганнар киресенчә Урта Азияга, Урта Азияда анда университетларда эшләргә. Шариф Камалның мәсәлән булган шундый вариант, ул я Казанга кайта, я китә Ташкентка профессор булып. Алар Казанга күчеп киләләр, шушы вакытта бик күп кешеләр, беләсез, Кутуйлар Казанга килә, Такташлар Казанга кайтып керәләр 22-нче елда, Надиевлар 25-нче елда Казанга киләләр, һәм инде 25-нче елда килгәч, аңа шушы фатирны бирәләр дип әйтәм. Шариф Камал белән Надиев Казанда түгел, Оренбурда танышалар. Оренбурда алар шушы пединститутта бергә эшлиләр. Укыталар, фотографияда аларны шулай күрергә була, уртак фотографияларын. Һәм инде менә тагын бер кызык әйбер, безнең шундый бер фикер бар. Шариф Камалның Островский урамы 5-нче йортта яши башлауына сәбәпче мөгаен Надиев булгандар дип, чөнки менә Надиев үз тирәсенә үзенекләрен җыеп торган. Димәк, беренче булып бу йортка кереп урнаша шушы шәхесләрдән Надиев. Үш елдан соң гына Шариф Камал килеп урнаша икенче каттагы фатирга, иң матур фатирга. Монда Надиевның йогынтысы булмаган икән дигән фикер бар безнең. Эфирда «Әй, язмыш, язмыш» тапшыруы әңгәмәдәшебез Айдар Шайхин, күренекле педагог Нургали Надиев турында сөйли, аның кызыклы язмышы турында. Инде менә Казанга күчеп килгән, шулай ук Муса Җәлил тормышына зур йогынты ясаган һәм гомумән татар мәгърифәтчелегендә тирән из калдырган фидакар шәхес. Ә шушы шәхеснең язмышы белән кызыксына башлавыгыз нәрсәдән башланды сезнең үзегезнең? Очраклы рәвештә шулай ук. Мин эшкә килгәч, Татар китабы йортына, менә мин беренче атналарда дип әйтергә инде килеп төште бер хат. Мәскәүдән язганнар хат Казанга, Казаннан инде шулай шылбыр буенча килеп җитте миңа. Сорыйлар безнең бинада элек булган мемориаль тактаны, истәлек тактасын яңадан куюны. Мин аптырап калдым, нинди такта икән ул? Мин әле килдем генә, инде мин беләм Шариф Камал белән яшәгән. Татар китабы йорты, чөнки аның мөдире Айдар Шайхин, сез инде эшкә урнашкач, сезгә инде шундый хат килеп төште. Хат килеп төште, һәм мин аптырап калдым, нәрсә эшләргә, нинди такта бу? Айда аңламыйча нәрсә килеп чыкты. Димәк, монда безнең элек такта булган, Нургали Надиев яши дигән такта куелган булган 80-нче елларда. Ә инде безнең бина бит 2007 елда ябыла реставрацияга, 2017 елда реставрация эшләре башлана, ниһаять. Шул вакытта, әлбәттә, реставрация барышында фасадта торган барлык объектларны, анда такталарны алалар. Шәриф Камалныкын да алалар, Нургали абыйныкын да алалар. Менә шунда бер хәл килеп чыга. Бу тактаны алыр алдыннан гына мемориаль тактаның бер өлеше, кичкенә генә бер өлеше почмагы китилеп китә, китилә. Һәм инде 19-нче елда ремонттан соң бинадан ачкан вакытта Шәриф Камалның исәнемен торган тактасын урына куялар. Нургали абыйныкын урына куймыйлар, чөнки кырыя кителгән дә, аны алып куялар безнең реставрация мастерскойына, милли музейның, һәм ул шунда онытылган дип әйтәгәндә. Бу инде безнең дә бер игътибарсызлык, икенче яктан моның өчен җаваплы бар инде безнең реставрация оешмасы, гомумән, мин аны төзегән оешма, алар җаваплы.
Ләкин аларында мында бит гаепле зә булмый, хәерләр кирәк. Гомән хәер сорау тудым. Бу кем ул Нургали Надиев? Нишләп ул тактасы бездә? Анасын тыя карыйбыз, карыйбыз материалларны. Безнең музейда бер кашында аңа багышланган күргәзмә яки анда экспонатлар булмаган, дисә әйткәндә. Ләкин 2000-нче елларда Нургали абыйның кызы Клара Надиева Милли музейга 3-4 папка документ кертеп калдырган, тапшырган Надиевлар белән бәйле рәвештә. Без аларны таптык очраклар рәвештә шулай. Менә бу хат килеп төште. Карибас киштәгә безнең атура кем шул папка, без аңа ихтибар итмәгәнбез, без инде алып тушылай киттек, менә атура, без аны алыйбыз, нәрсә кайчан обсаш, нәрсә булса эшләргә кирәк икәнлеген. Ләкин әле кул җитмәгән. Кул җитмәгән сәгате сукмаган моның өчен. Менә бу хат барысына да сәбәпче булды. Бу хатка кадәр булган шундый тагын бер очрашу, бер шундый момент урамнан барганда безнең Татьяна Константиновна Залялова исемле ханым, ул шушы үзәктә яшәп Казанның әле бу 2017 елларда күргән бу бинада нәрсәләр эшләр бара, ремонт бара, такта алынган һәм ул төзүчеләр янына килеп сорый икән, ә тактаны кая куйдыгыз дип инде. Ул алар әйткәннәр, тактаны куячакбыз дип вәгъдә иткәннәр. Һәм бу инде соңрак ремонт беткәнсә килеп караган такта юк. Бу безнең Нургали абыйның кызы Сөембикәнең килене. Татьяна Константиновна Залялова, Сөембикә апаның улы Идегәйнең хатыны була бу. Улы Идегәй сүзгәнен, Нургали абыйның оныгы Идегәй исемле. Бу әле совет вакытында кушылган исем Идегәй исемле. Хаму менә үзенең, ул инде очратына үзенең улына хәбәр иткән. Мұны күтәрігә бұл мәселе дип. Оның шығы була енді бұл Нургали. Оның шығы, демәк, Эдуард Идегәевич Залялов менә шушы инде хатыны язып. Сізге язды. Әйе, ол әйткәнмешә ол язылған енді мен хөкүмәтке. Ол енді әйткәнмешә мен келіп жетті, бізге келіп жетті, біздің йортқа һәм ақыршекті, мен ұшына башланып кетті іш. Нәсіл дәвамшыларының битараф болмауының ішесіндә, аларның ісі бар ішесіндә шулай башланып кетті. Мұнда тағын шынсы бар, мұнда Милли музей. Шушы тақтаны бетінде іліп көйірға бұлайды шул келіште. Біздің ана реставрация саттық. Милли музей бұна ашанда өз ақшасына, біздің өттегі бюджеттан тұрш болған ақшылар қысабына ана реставрация үшіләті бітіріп, аны ұзырына қоя алдық. Әйінді ұзырына қоясы болғаш, аңышыла ке темыны өйінірі керек қазір әйбетіліп. Біздіңді ғымен Нұрғали Абиля қысықтан башылаға яқыннан, бұл күші нешіләп ерген екен, әйткәмші мені біз шушы соңғы елда даими рәвештә бу темага гел кайтып тордык. Менә безгә ялмыш үзе булышып торды. Менә я бер факт килеп чыга. Нургали абыйның нәселе каян чыкканын, авылы турында мәгълүматны белер өчен махсус эзләмәдек. Махсус эзләмәдек. Без инде уйлаган икән, аны бәлки авылы калмагандыр да, калса да инде кем белә инде дип. Һәм очраклы рәвештә быел бөтен ят конгрессы вакытында, конгрессы съезды вакытында очраклы рәвештә шулай ук мине утырттылар. Бір Хазрат Яна, Расим Хазрат Яна, ол өзі тұмыш білен пензі яғаныққа болып шықты, Сарытауда үшілі, лекен тұмыш білен пензі яғаныққа, хам енді шушы ауылдан дегеш, мектен, біз Нұрғали ауы сіздің ауылдан бұлыра дегеш, нет Нұрғали ауы, и шолай Надиев дегеш, енді ол екенші күнді музейға келіп, нағашты музей білен, үргеш-үргеш түзмәді шалатты ауылдашына, Али Хазрәткә әйтә, син бит китап язган идең, анда язган булган китап авыл турында. Син бит китап язган идең, анда Надиевлар дигән кешеләр юк идеме китапта ди. Әйтә, бар инде, анда имамнар булган ди, Надиевлар, фәлән-фәлән кешеләр ди инде. Бәй анда Нургали дигән булганмысың ди. Булган бугай ди, шулай карап башлады теге документлардан, анда үзләрендә булган сканнардан, архив копиялардан и килеп чыкты безнең Нургали. Без башта әле 2 көн шикләнеп тордык. Бу безнең Надиев белән аларның Надиева бер үк микән дип. Чөнки кайбер фактлар без белмәгән фактлар аларда бар, алар белмәгән фактлар бездә бар. Кайбер фактлар шагышмыйсызмы антыйла? Но ахшик тоңандыкта бу безнең Надиев, Нургали абый. Менә шундый очрашулар монда инде күп роль уйнады. Әйткәнемчә, үз сәгатен көткәндер Нургали абый, чыннан да. Исеменең яңадан әйтәнәйт бу мәтәгә бөтенләй онытылган дип, чөнки чыннан да галимнар аны беләләр. Аны өйрәнүчеләр азмы күпме бар, Аллага шөкер. Ләкин менә аны инде халыкка таныту өчен шундый бер чара кирәк иде, сәбәп кирәк иде. Димәк, тактаның онытылуы да ул шушыңа сәбәп булган. Онытылмаса, яңадан кайту факты булмас иде. Яңадан кайту факты инде ул ихтибар җәлеп итте. Аңа ихтибар җәлеп итте. Чыннан да тактаны онытылмаса, бәлкем әле Нургали Надиев үзе нутылган булыр иде. Чыннан да шулай. Бик зур эш менә мин сезне тыңлап утырам, тамашачылар да ризадыр, килешәдер минем белән. Шулкадәр менә бик кызыклы бу
юқа ғана түгіл мен шушы әйберлерінің барлыққа келу көтерілуі де. Шынки татар мәғрифәтті тарихына көз салсаң, мен шыннан да бірінші дәрісліклер деген факт қына да бұл кішінің ненде ұлық шахыс болуы тұрында сөйлей. Шылай бейді? Шылай. Мені әліге қол язмалар, оның мені ұлы дәрісліклері қазір музейді бар. Маның ғыммен Шариф Камал музейінде әйтегенде шыршы Татар китабы үртінде экспозициялар бар ма Нұрғали Надиевқа бағышланған? Мені қазіргі вақытта біз ашты көргізме Нұрғали Надиевқа бағышланған. Ол бірінші әліштен тұра, андышанда көлезмаларыны, китапларыны, фотоларыны көргізмеді көріп бола. Дайым экспозиция әліге ең. Біздің мұна фикір бар, біздің бинан тарихына бәйлі экспозиция бізді аны көрсетірге керекті. Чүнкі оланда ешеген бе? Әлбәтті, оланда ешеген. Ешеген әті өзі ана бекі күштерін жәлі біткен жиған кіші, шуғаны мәңгіләштірек керек андыра өштеді. Біз енді тамашашыларға, музей қонақларына аның фотосуретлерін көрсетебіз, тәғдим етебіз, таныстырабыз тарихлары білен, әмі біздің әлі мына ішесі бар. Ләкин мына біздің нендей процесс бара қазір уақытта? Біз мына бұл фотографиялар, қолжазмалар, башқа шығанақларыны қазір музей экспонатлар етіп рәсмиләштірәбіз. Оларыны қазір музей қабыл ете экспонатлар етіп. Чөнки Клара апа тапшырған папкаларыны, олар толысынша әлі рәсмиләштірілмеген болған. Мына біз оларыны қазір ішлеп бітірәбіз. Шұндан соң енді мына бұл бізде болған документлар толысынша музей фондына кіріп етеше қала берсе. Әлбәттә, нәрсені көріп бола, біздің енді қазір зур қиялымыз ғалимдар білен бірлікті, тарих институты білен бірлікті, ауылдаш ғалимдар білен бірлікті деп айтайын шушындай үшлік қысаларында Нұрғали абайдың болған қолжазмаларында шыққан бастырған кітапларын, мақалаларын енді қазіргі жазуға көшіріп, жаңадан кітаптар етіп шығарырға, чөнки онда бик қызық материалдар бар. Мәселен, ол жазған 20-ші жылдарда мақалалар мектеплерде проект методын қолдану тұрында. 100 жылылік мектеплерде, қазіргі мектеплер әсіман оқ, проектный метод кіртілген совет мектебінде. Ол біздің көптер уақытынасы ұнытылды, қам мұна 2010-шы иларда ФГОС білен бірге яңадан кіртілу мектеплерге, мұна қайыр оқытушылар, қам мектепті оқушыл бағаларының атаналары аңлый термин нәрсетін өсілегенне. Бік яқшы аңлайым. Вот, мұна проектлер үштетелер бағаларына, шылай бет. Ол вақытта ол актуал. 100 жылылік ол сұшыш білен шығырланген. Әйе. Ол татарша мақалайдан шоу қақта нешек проект методиксын кіртірге бола. Мұна қайыр Пушкин қарыпсы кірді қам бағалар көпіліп-көпіліп музейларға ере башылады. Аның язылған мақалайлары бар бағаларының музейларға, театрларға экскурсияны ұйыштыру тұрында. Яки бағаларының табиғатқа экскурсияны ұйыштыру тұрында. Бұ мұна 20-30-ші иллар. Орысларда бір мақал бар бет әлі? Все новое, хорошо забытое, старое деген, ай бе? Нәк шулай. Нәк шулай. Ленар Савилевші қарабылмай шулай, оқ мұна шушы методика, ол бағалар тәрбейлеуде негіз болып тұрайынды. Анан саңының мәктеп қам ғайля деген мәқаласы бар. Анда ол шындай бік ашынып селе оқытышы боларақ. Қай бір ата-аналар дей, бағаларыны мәктепке тапшырғанда, әлекеге вақыттағыша иті сізге, сүйегі бізге деген мантық білін үшілейлер дей, қам енді баланың бүтін тәрбиесін мәктепке гіне сылтап қалдыралар дей. Нәрсе болса да мәктеп ғайыплі, тиені өзіне жауаптың оларға тілеме деп сықыраны бет әзі. Бұл шылай актуал проблема. Бұйышамын бізде бағалар білен, бағаларыны мәктеп білен. Жауаплық кім үстінде? Әйе, шыннан да шылай. Бір әрсе болса мәктеп ғайләні ғайыплі, ғайлі мәктепні ғайыплі. Мұна ол тема шыл уақытта актуал болған. Үйреп қарасаң, 20-ші иллар. Мұнда енді мәктеп қайғысы енді. Мұнда түсірек керек, сәнағатыны көтерек керек, аштықтан құтылыра керек, башқасы қан башқасы. Ләкен Нұрғали абайлар ол проблемалар хақында ұнтып тұрып, шанда мұна келешекін түзейшек буынны тәрбиелерге тұрышқанлар. Шанда яқшы-яқшы білім берге, шоққа тұрғыш кішілер. Мұна келешек буын дегеннен, бүгінгі күнде сіз Нұрғали Надиевнің нәсіл дәуамшылары, ұнықшықлары бұла бетінді. Олар білен сіз ілімтеде ме? Олар сіздің үшін алып барды ердәм ете ме? Әйе, әлбәтті ердәм етелер. Бірінші әйткенімші, тақтаны язмашы ғайлә білен, бәйлі ғайләнің активлығы білен. Екіншіде, мұна бұл көргізмен әзірлегенде, мұна бұл үштәнің барғанда, біз оларлың ұшыраштық, оралаштық. Олар бізге бік көп материалар да берділер. Хәмінді бейтараф түгір олар мұна бабаларының язмашыларына. Шынысы бік мәхім. Әлбәтті олар білен біздің әлі шисіршілер шылайық алда, біздің мұна қайылларымыз бар, әмітлеріміз бар. Олар, мұна айтам, мұна қызы Клара, Кагасу түзішілер білен бейленіші, енді мұна Рүстем шында оқи, Назып шында оқыта, Клара анда үшілей
китапхана еще был, китапхана директор был у заманда. Фанни китапхана сунчи так лекагасунам. Хаминда ул бико материал топлап калдыра Надиев ларбынша. Бірілеш ана соқана кагасу музейінде хазір уақытта. Мен біз олар мен ілімті ағардық. Гу мен мен көргізмен әшілігінде бізге ердам етті. Горький музей, да, Милли музей фонда, әлбәтті, Милли китапхана, КФУ китапханасы, хамына КГСУ, архитектур дүзеш университеты музейі, аларда Рустен Надиев мойша материалар бек көп. Хам, әлбәтті, ғайлі, мина, бұларына біліштіріп тұршы, Эйбрул ғайлі ағзалары, хам, алар түрлі жерде яшейлер, Тарстанда да, Мәскеуде да, біз енді, мина, біз Набопенз яқларында да, аларының ерақ-ерақ туғанлары әлі табылыр келіп шығарды. Әлбәтті, Неткәмше, мына бір қызық факт, ол оянышлы момент, оянышлы момент. Қазіргі ғайлі ағзалары өзлерінің бабаларының Пенза яғымынан екенлігін білмейлер еді. Олар аны бәлейлер еді Оренбурда, Оренбурдан, шынке Оренбурдан келгенш. Ну, көресің, бүтін ғайлі ішінде болғанда бұл әңгәмелерді Оренбур дәуірі сөйленілгендір. Енді Саратов тұрында Пенза яғы тұрында сөйленмеген алмағамша. Ну, көресің, имам нәсіліне болған көреш олай болғандыр. Бары бір репрессия насықланар үшін керек болғандыр заманында. Хамына біздің шушы көргәзмә ашылышына, тоқтаның қойылышына Саратовтан Али Хазрат алып келді Надиевларының нәсіл шәжәрәсін. Оланы бөлі әгетті туғанларға, нәсіл бәкелдеріне. Олар үшін бұл бік зор яңалық болды. Оларға бік нұқ сүйінділер. Олар біледер еді, сізелер еді нәсілдерінің шынды екенліклерін. Мұны әлі дәлілері ең едім. Қар білділер көрділер. Бәді, сізнің жетекшілікті коллективта зұр үш башқырған енді бұл өнерішті. Айы, Аллах ашқыр. Әгерді үш башланмасы, нәтижәр болмасы еді. Белгілі бұл үнші, Нұрғали Надиев 1940-шы елді вафат болар. Шылай бет, аның зираты қойда қозанда ма алар? Жемағаты Шолай Мұстафа Зәханында. Олар қозанда зират қылыңға ма алар? Қозанда... Қазында жерленгенлер, екесі әлекен түрлі орындарда. Мұстақ Изапа бізнің Йоңа Татар зиратында қазірге, бізнің түп пантеон болған зиратта жерленген. Нұрғали Абыны жерлейдер башқа орында. Мұсы шылай ғибіретлі қәл. Шынки аны жерлейдер Орша зиратында, профессорлар аллеясында. Ол енді бұл вақытта, вафат болған вақытта ол кем? Ол Қазанда педагогик институтының доценті. Ол мұлахатлік 20-ші елар ақырында үшілі бала академ өзек іштәкшісі ұрынбасары болып, қысқасы бек көп титулар өзіне жия. Хамин дәлшан даны жерлілер ғалимнер білен бір ұрында, Орша зиратында. Міне қазіргі вақытта аның ұрыны біз менің қаның қай жерлеген біле біз, қабірін қай екен біле біз, аның қабір ташын еңартыра керек. Ол міне аның енді язу қылмастық дәрежеді. Аның ғайлі ғызалары ұлғырыны білілер, барып тұралар дайымен әріште, ну, мұнаны яңартыра керек, ол мұна келешекке біздің, яқын келешекке бір мақсатларын бірсі. Бұл татар китабы үрті, әлбәтті Нұрғали Надиевнің тұрмышы біленгені яшамедір деп өйлен, тағын енді үйін әріштер шап барасыз. Біздің музейға келген бір қонақның еткен сөзі бар. Здесь находится точка покоя России деген. Ярым шартып еткен сөзі, шынке музейлар шында орын бетінде, анда бек көп тарихлар сынген, біздің бинаға да бек көп тарихлар сынген. Надиевлар тарихы да әлбетті, бірінші ретте біздің іші, біздің түп үйнәліші Шариф Камал язмышы, аның мирасын сақлау, үйрену. Мұндан тұш бізгі өмен әдәбиет тарихы музей боларақ, қыдар әдәбиетінің мың елдік тарихын үйренеміз. Біздің қызметкерлер шұғылдана музей болғаш әлбетті біз тарихыны көрсетеміз, шоңа көре бізді дайми рәвіште өте экскурсиялар, мақсус шаралар, ұстаханалар. Кешке уақытта біздің музейде яшьтер білен тұрмыш көрілі, шынке бізді өте концертлар, квартирниклар, әдәби кешелер, шылай ақ анда ендедір китап оқушыларының клублары, психология клублары. Біз міне юрт боларак яшибез. Иштимагый тұрмыш билан қойнап яшисезинде. Біз мына шимай асында өзі біздің атағы айыртабыз юрт деп, шынке бізді мұхит та өзге төрлерек, юрттағыша, үйдегіше, бізге келген кіші енді ұзақлап отырға айырата, китабы оқымаса да бар бір кеші ол төшеме қарап бұса отыра, шынке архитектурасы да матур, хамен әлбетті рухияты бұ юртта бекнің игелікілі, изгелікілі кішілер яшеген. Біз мына аларының рухиятын соқларға ұмтылабыз, хам мына
ничего этим. Алардың рухияты бізге ешерге әштергеде болуша сыман. Сізге енді хар қона қабарыз келе башлады шылай бит. Дослар сізінде шылайдар. Әлбетті келегіз музейларға еру ол бетәлі нендер бір уақыт оздыруғына төгіл, нендер өзіңіні рухияқтан байыту да. Рахмет сізге бүгінгі әңгімегіз үшін. Шыннан да бікті іштеріклі, бікті файдалы әңгіме болды деп ойлайм. Рахмет қызметіңіз үшін, сіздің коллективіңізге рахмет. Шынки сіздің кебек фидақар шахыслар тарихтан, архивтан іздеп алып бүгінгі замана яшьләренә бүгенге буынга күрсәтмәсә, яшьләр аны үзләре эзләп тапмаячак. Әйтергә дә бәлкем оят, чөнки шушы тапшыруга әзерләнгәндә, тапшыруга әзерләнгәнче мин дә Нургали Надифны кем икәнен белмидем. Гәрчә шушы мәдәният дөньясында кайнап яшәсәм дә, һәм инде сезнең белән тапшыру әзерләнә башлагач, мин дә аны шулай укып, эзләп, бик кызыклы шәхес булуын ачтым үземә. Рәхмәт сезгә. Тагын бер кат, инде тапшыруыбыз ахырында бәлкем тамашачыларыбызга әйтер сүзләрегез, фикерләрегез бардыр. Біріншіден сізге айтар сөзім бар, бик зор рахмет Нурғали абай турында сілерге келіп болған үшін, чөнки бұл уникальный мүмкіндік біздің үшін. Кеше әлбетте тамашашыларны музейға қарбат күтіп қалабыз, музейда күтіп қалабыз, Нурғали абайлардың рухияты білен танышырға уникальный мүмкіндік. Һәр вакыт рәхим итегез. Шуннан да рәхим итегез, бер акыл иясе әйткән сүзләр бар, мин аны һәр вакытта да кабатлыйм. Үткәнен белмәгән халыкның киләчәге юк дип, безнең киләчәк ул безнең балалар. Шуңа күрә үткәнебез турында без сөйләмәсәк, аларга беркем дә сөйләмәячәк. Татарлыгыбызны, милли асылыбызны саклап калу ул безнең яш буын кулында. Һәм без дә үз ирешебезне кадергә тиешбез. Мен Нургали Надиев әйтмәшли, мәктәпкә генә калдырырга ярамый бу вазифаны, гаиләдә дә бу зур эшне алып барырга кирәк. Рәхмәт безнең белән булганыгыз өчен, бүгенге тапшыру сезнең күңелләрегезгә хуш килгәндер дип уйлыйбыз. Исәнлектә, саулыкта бер атнадан очрашырбыз иншалла. Исән сау булыгыз.